Жетсайда құны 44 миллион теңгеден асатын алтын бағалы бұйымдар мен 1 миллион теңге қолды болды. Полиция қызметкерлерінің мәлімдеуінше, қазіргі таңда аталған жайт қылмыстық кодекстің 188-ші бабы ұрлық бойынша тіркеуге алынды. Нәтижесінде жинақталған ақпарат көздері арқылы күдіктінің жеке басы анықталды. Ол Жетсай қаласының тұрғыны болып шықты. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары басталып кетті. Жетсай аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын азаматша арыздан келген, ол өз арызында тұрғын үйінен аса ірі көлем мөлшерінде алтын бұйымдарын ұрлап кеткенін жазып көрсеткен. Жедел іздестіру қызметкерлері барысында күдікті азамат қазіргі таңда ұсталып, айғақ заттар толығымен тәркіленіп, жәбірленушіге сақтау қолғатары қайтарылған. Қазіргі таңда күдікті азамат қамауға алынып, тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде.